Ағзада инсулин көп болған кезде ФСГ, яғни фолликул стимулирующий гормон және ЛГ деген гормондар аз бөлінеді. Бұлардың нәтижесінде фолликула ұрық дамуын қиындатады. Сондықтан да біз инсулинге мән беруіміз керек. Себебі жаңа айтқандай, сонымен қатар эстроген, прогестерон деген сияқты гормондардың тепе-теңдігі бұзылады. Себебі инсулинмен қатар кортизолдың деңгейі жоғарылайды. Себебі бүкіл зат кортизол өндіруіне жұмсалады. Нәтижесінде жұмыртқа бездері, яғни яичниктер жұмысы күшейеді, тестостерон көп түзіле бастайды. Содан овуляция процесі бұзылады, синдром поликистозных яичников, яғни СПК дамиды. Инсулин резистенция ол бедеуліктің бір себебі болып саналады. Ол ұрық жұмыртқасының эндометрия, яғни жатыр қабатына жабысу қабілетін төмендетеді. Кей кездерде вокидыш және түсік тастау қабілетін 4-5 есеге жоғарылатуы мүмкін. Кез келген тәттілер, яғни қант, фруктоза, жемістер, сироп, кондитер өнімдері, қант алмастырғыш зат болсын, десерт, кептірілген жемістердің барлығында қант болады. Қант, фруктоза ішекте ол дрожжевой, яғни саңырауқұлақтар, ашытқы саңырауқұлақтардың инфекцияның барлығын күшейте бастайды. Ішектен қынаптың микрофлорасы бір-бірімен тығыз байланысты. Яғни иммунитеттің 70% ішекте орналасады. Микрофлорасы бұзылған ортада сперматозоидтер өмір сүруі төмендейді. Зерттеулер бойынша бір асы қант ол иммунитетті 4 сағатқа дейін төмендетеді. Иммунитет төмендеген кезде организм вирус болсын, бактерия болсын, инфекцияны тез қабылдап, қорғаныштық қызметі төмендейді. Тіпті жаңа айтқанымызда бедеулік қаупін жоғарылатуы мүмкін. Осы инсулин резистенция кезінде қандай тамақтар қолдану керектігін мен арнайы видеомен өткен сабақта жасап айтқан болатынмын. Осы видеоның астына да ссылкасын қалдыратын боламын. Көріп, өз ойларыңызбен білдіріп кетсеңіздер болады.